Алдап, соткамен ойнамаңдар, сотка зиян, өздеріңді құртады. Одан да мынандай шұлық, қолғап тоқып үйреніңдер. Әже, қалай тігеді? Тоқиды бұны. Мындай қылып тоқисыңдар. Жіппен қолғап, шұлық тоқисыңдар. Әже, бұл не? Ну, Әже, бұл не? Қолғап. Әке, сендерге мен тоқып жатырмын қолғап. Деп тоқисыңдар. Ну, ұршық ата заманнан келген біздің әжелеріміз осы ұршықпенен жүн иіріп, түйенің жүнін, қойдың жүнін иіріп, қолғап, шұлық тоқыған. Түйенің жүнінен шекпен, жемпір тоқыған. Баяғы заманда әжелеріміз соғыстың уақытында солдаттарға қойдың жүнін иіріп, осы ұршықпенен қолғап, шұлық салған. Қазақ қызы намысым сыңғырлаған сезімдей, Айша бибі домалақ аналардың көзіндей, Баян сұлу қыз жібек еңліктердің өзіндей, намысыңды ерлерім қорғаса екен көз ілмей. Мәншүгім мен Әлиям жаудың бетін қайтарған, Ләззатым мен Сәбирам гүлім еді жайқалған, Фаризам мен Марфуғам.